Ортақ кеңістік Еуразиялық экономикалық одақ шеңберіндегі мемлекеттер доллардан арылу қажет. Осыған сәйкес экономика тұрақтылығын сақтайтын алғы шарттарда қолға алынды. Демек үкімет пен ұлттық банк төл теңгеміздің бағытын жолға қояр жобада дайындаған. Ол алдағы аптада іске қосылуда ықтимал. Толығырақ Астанадағы тілшіміз Фариза Шәмші тарқатсын. Долларсыздандыру дегеніміз бұл валютаға толық шектеу қою емес. Ұлттық банк төрағасының айтуынша, теңге алғы шепке шығуы қажет. Осыған орай арнайы жобада әзір болыпты. Первое это, конечно же, обеспечение макроэкономической стабильности. Біріншіден, макроэкономика тұрақты болуы қажет. Жылдық инфляцияның көрсеткішін 2020 жылға дейін кезең-кезең төмендетіп, 3-4%-ға дейін жеткізу жоспарланған. Осы ретте экономиканың кей тұстары қайта саралануы қажет. Және сауданы теңгемен жүзеге асырсақ оңай болады. Әрі отандық өнімге сұраныс артады. Егер жеке және заңды тұлға өзгеде ұлттық компаниялар қаржысын доллармен сақтаған болса, онда қайта теңгеге ауыстырған абзал дейді төраға. Себебі ұлттық валютадағы қорға 10%, ал ақш долларына тек 3% ғана үстемақы қосылады. Начнется этот процесс с компании квазигосударственного сектора. Бұл жүйенің барлығы квази-мемлекеттік сектордан басталады. Себебі мемлекеттік Самұрық-Қазына, Бәйтерек, Қазагросында әрі қорлар үлгі көрсетуі керек. Және де біз қазір бірлескен жұмыс топтарымен бұл өзгерістердің жан-жақты жолын қарастырып жатырмыз. Келімбетов мырзаның айтуынша, долларды әлсіретіп экономикаға әсерін төмендету үшін отандастарымыз ірі есеп айырысуды, яғни пәтер, көлік сатып алуды қолма-қол ақшамен емес, шот арқылы жүзеге асыруы қажет. Тек сонда ғана банк пен салық органдары бақылай алмақ және аз уақыттың ішінде біршама тиянақтылыққа қол жеткізуге болады. Фариза Шәмші, Бауыржан Қажықанов, Алматы телеарнасы, Астанадан.